не деген шапалақ мынау, құрметті ағайын. Сіздердікі ма? Той құтты болсын. Құсыңыз құтты болсын деп, өзім бақытты адам ретінде құттықтап қояйын. Мен үйлендім деп бір қуаныштым. Мен үйлендім. Манадан бері ақ келін деп жатыр, қазір бетін ашқан кезде қап-қара болса маған ренжімейсіз. Ол Мұраттың таңдауы. Сосын өзіңіз ашасыз ба, немесе қазақтың қара домбырасын ашасыз ба? Просто байқаңыз, кеше бір кісі домбыраны ашады, келін көзі шығып қалған. Ал енді тектеден текті, асылдан асыл туады деп мінекей Мұраттай асыл азаматтың тойы құтты болсын, 2 жас бақытты болсын деп қаттырақ бір шақырып қойыңыздар. Кесері бар, ішінде құлағында тесері бар дейді. Бүгін тек қана әуезді есті әндерден айтатын боламыз. Хандардың қыры көрген, қамшысындай бола білген, өсиеттен өмілдіріп, ақылдан ноқта тердің әулеттің үлкендері. Осы әулеттің үлкендері шыққанда шапалағын қайдегенде бір шапалақ шапты. Бақсырларды жинап алып, той қылатын қазағым, осындай ағайынды жинап алып, той қылатын қазағым, қырсынғандағы бір шапалақ, әрдерді бір шапалақ, ағашықтар шапалақ, шаңырақта шапалақ. Бәрі тамаша, көңіл қаласа, кейде шырқайып, бүгін шанаша. Бұл сыйлық той төрінде отырған ұжымдасыңыз Мұратта бар ма? Бар сен. Мен құлап алдым. Дай болса ортада, 2 құлағының төс табысуға, битва титап. Атылай, саяқтар. Бабаңыз көптен бері жұмаған ғой. Қысқа ғана 5 күндік бұл ғұмырда дүркіретіп той бірігенде жетсін. Тойға келген әр мұсылман адамның тәтті қылып тілек айту міндеті дейді. Бұл білімді белгіскен балуан көп, Қажымақан атамдай саңғылақ емес, балаларына той жасаған атана көп, бірақ Тұрсынхан ағам мен Мәрзия тәтемде үлгілі шаңырақ емес. Той басқарған асаба көп сөздері жақсы емес, бірін айтты осындай дүркіреген той болған. Мұрат пенен әсілде ешкім бақытты емес деп бір болса қошеметтеп қояды. Әке, сіз менің жанымда тұрған кезде мен әрқашан мәңгілік мықтымын. Ал сіз менен 40 қадам аттап кетсеңіз, мен уже әлсіреп боламын деген екен. Сондықтан қашанда Мұратыңыздың жанында, қыздарыңыздың жанында қорған болып жүре беріңіздер деп ата-анасына бір шапалақ соғып қояды. Осы бәрі менің қызықты, бәрі өтіп жатқан осы тамада бауырмам.